Ассаламу алейкум. Мына жазуға көңіл бөліңіздер мұқият. Алдарыңызда кезекті қорап ашу. Бұл электрлі болған ара 220 мен емес, кәдімгі жаңа постоянно тоқпен жұмыс істейтін, яғни батареямен жұмыс істейтін араның бір түрі. Төрт бөліктен тұрады. Өзінің моторика бөлігі, одан кейін қыстырмасы, балатнозы, әрі цебі. Жалпы айтқан кезде, жинаған кезде мұқият жинайсыздар. Бала шағаны қол тимейтін жерге қоясыздар. Үйдегі кішігірім болған ағаштар, кішігірім болған бұтақтар болсын, кесе берсе болады. Одан кейін 20 вольттік болып келген бұл. Себебі бұны алдағы видео шолулар болып бізде сынақтан өтті. Сол сынақтардың видеосын болашақта саламын. Зарядтайтының басына обязательно переходник керек. Одан кейін зарядтаған кезде, мына зарядта тығылып тұрған кезде ол қызыл жанып тұрады. Суырылған кейін жасыл жанады. Одан кейін қолдарыңызды жұмыс істегенде абайлап жұмыс істейсіздер. Жалпы бұл бейне қызықты болып жатса, пікірлеріңізді жазып, лайктарыңызды басыңыз. Алда жақын уақытта бейне шолуын салам, ол жерде сынақтан өткіземіз, қаншалықты қалай дегендей.